Жайлылық – бұл сән емес, қажеттілік. Дәл осы идеямен біз «Мебель Азии» брендін құрдық. Каспи Жұма бизнестің өсуіне, ал клиенттердің бізді оңай таңдауына мүмкіндік береді. Бұл өсімнің қуатты драйвері. Біз «Әдели» брендімен 15 жылдан бері қазақ дәстүрінен шабыт алған тоқыма және киім өнімдерін шығарып келеміз. Біздің көрпелер, орамалдар мен пледтер – жылылық, жайлылық және ұрпақтар сабақтастығының белгісі. Біз өнімдерімізді италиялық технологиялар мен жоғары сапалы материалдарды пайдалана отырып жасаймыз. Каспи Жұма күндері сұраныс бірнеше есе артады. Бар болғаны бірнеше күнде 3 апталық сатылым көлемін орындаймыз. Бұл тұтынушылар үшін премиум аяқ киімді артық төлемсіз сатып алудың тамаша мүмкіндігі. Бар болғаны 3 күнде біз бір айлық тапсырыс көлемін орындаймыз. Дайындықты алдын ала бастаймыз, қалдықтарды тексереміз, ассортиментті жаңартамыз, логистиканы реттейміз. Науқан басталардан 10-14 күн бұрын біз алдын ала оралған және таңбаланған хит тауарлардан тұратын жасыл аймақ құрамыз. Бұл сатып алу күні тапсырыстардың 80%-ына дейін жеңілдетуге мүмкіндік береді. Осылайша біз жеткізу уақытын қысқартып, үлкен сұраныс кезінде де қызмет көрсету сапасын жоғары деңгейде ұстаймыз. Біз үшін ең маңыздысы – өнімнің суреті мен сипаттамасының шынайы болуы. Осылайша біз сенімді ақтап, 300 жұп аяқ киімге дейін сатылым жасаймыз. 24 айға бөліп төлеу мүмкіндігі біздің премиум модельдерді қолжетімді етіп, риза болған тұтынушыларды қайта оралуға ынталандырады. Каспи Жұма – клиенттер үшін көбірек жайлылық, ал біз үшін өсім. Бұл рекордтық сатылымдар. Бұл кәсібіңізді кеңейтудің керемет мүмкіндігі.